басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей, қайырлы таң. Коронавирус көпшіліктің күнделікті өміріне ғана емес, денсаулығына да деген көзқарасын өзгертті. Жұрт қауіпті індетпен барынша күресу үшін тұмауға қарсы екпелерді қолдана бастады. Мұндай препараттың қоры елде жеткілікті. Жақында ғана өңірлерге таратылды. Тақырыпты тілші тарқатсын. Биыл елде тұмауға қарсы екпе салдырған адамдар саны 8%-ке көбейді. Әлеуметтанушы ғалымдардың есебі осындай. Көпшілік аурудың алдын алуға бейімделген дейді мамандар. Әрбір қайсымыздан достарымыз, туыстарымыз бар, осы аурумен ауырып шыққан немесе ауырып жатқан. Осының барлығы әрине вакцина алуға әсер етті. Оның үстіне денсаулық сақтау министрі де өз үлесін қосты. Айтатын болсақ, жеке мысалмен вакцинаның сапасы бойынша бір сенім артты ғой деймін халықтың арасында. Бұл енді жалпы бүкіл әлемде де тренд, осындай тренд енді денсаулық сақтау бойынша, өз ойым бойынша енді әрі қарай да артатын сияқты. Қазір ел нарығында бар вакциналар тек тұмауға қарсы қолданылады. Соның өзіне сұраныс жоғары. Елордада соңғы бір аптада 24.000 адам тұмауға қарсы екпе салдырып үлгерген. Ресейден жеткізілген препараттың қоры да жеткілікті. 2 миллион дозасы өңірлерге таратылды. Жалпы елде тұмауға қарсы вакцинаның 6 түрін салдыруға болады. Ресейлік екпе бізде 8 жылдан бері қолданыста. Мамандардың айтуынша, бұл вакцина өзгелермен салыстырғанда нәтижелі әрі адамға жағады, тітіркендірмейді. Бірақ көрші елдің екпесіне иек артып отыра беру тағы дұрыс емес. Өзімізді өндірген жөн. Бұл мәселе бұрыннан айтылып келеді. Вакцина против гриппа. Елімізде тұмауға қарсы вакцинаны шығаруға толық мүмкіндік бар. Өзімізде өндірілсе жақсы болар еді. Тек тұмауға қарсы емес, халықты өзге де екпелермен қамтамасыз еткеніміз дұрыс қой. Алайда вакцинаны шығару тиімсіздеу. Сарапшылар осылай дейді. Әсіресе екпе өндірудің шығыны экономикалық тұрғыда көп болады. Біріншіден, елде тиісті техникалық база жоқ. Сол себепті вакцинаны қазір өзгелерден сатып алып отырмыз. Қорған Төреғожа, Рауан Мыңбаев, Вероника Баярова, Ерлан Орызбаев, Хабар 24. АқШта адамдарды коронавирусқа қарсы егу қазан айының ортасында басталуы мүмкін. Бұл туралы президент Дональд Трамп бұқаралық ақпарат құралдарымен кездесуінде мәлімдеді. Ақ үй басшысының айтуынша, егер бұл уақытқа вакцина дайындау мүмкін болмай жатса, оның мерзімі біршама ұзартылуы ықтимал. Денсаулық сақтау министрлігі өкілдері болса, елде халықты коронавирусқа қарсы жаппай егу келесі жылдың 3-тоқсанында мүмкін болады деп отыр. Ал соңғы ақпарға қарағанда, Құрама Штаттарда COVID-19-дан қайтыс болғандардың саны 200.000-ға тақаған. Соңғы бір тәулікте аурудан 1293 науқас көз жұмған. Мамандар бұл індет таралғалы ең жоғарғы көрсеткіш деп отыр. Үкімет резервінен Оралдағы оқушыларға 500 ноутбук, 600 планшет бөлінді. Қашықтан оқуға арналған техникалық құралдар әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы отбасыларға табысталды. 80 құрал жабдық Зачаган кентіндегі нөмірі 10 мектеп оқушыларына үлестірілді. Ноутбуктар мен планшеттерге арнайы оқыту платформасы жүктелген. Білім ордаларына қосымша 100 раутер мен сим-карталар сатып алынды. Қалада өтініш берген 4.5 мың отбасы бүгінде 3600-і техникалық құралдармен қамтамасыз етілді. Ал қаланың интернет сапасы нашар аумақтарындағы келеңсіздіктерді жою бағытында құзырлы мекеме ұялы байланыс операторларымен келісім жасасуда. Телефонмен кіреміз біздер балдармен. Өзім телефонмен Wi-Fi шығарып, бәріне сөйтіп отырамыз. Көп бала аналарға көмек көрсетіп жатыр. Постоянно көмектесіп тұрады. Енді көп-көп рахмет айтам. Тағы да компьютерлар келеді, сондай жағдай туғатса, мысалы, 7 бала бар отбасылар, мысалы, тек қана бір ноутбукпен, бір планшетпен оларға осы құралдарды жеткізуге мүмкіндігіміз 100% бар. Серпіндіктер сенімді ақтамай отыр. 2014 жылы елбасының Қазақстанның әлеуметтік жаңғыртылуы жалпыға ортақ еңбек қоғамына қарай. 20 қадам атты бағдарламасы аясында пайда болған серпін жобасының түлектері солтүстік аймақтарға тұрақтай алмай келеді. Мәселен, Көкшетауда білім алған жас мамандардың 2018 жылы 90% қызметке орналасса, былтыр 60%-ке жуығы осы өңірден жұмыс тапқан. Ал биылғы көрсеткіш әзірге бұдан 2 есеге аз. Оған не себеп? Тілшіміз Дамир Берікұлының бейнематериалында. Оңтүстіктің тумасы Фариза Қадырбекова серпін бағдарламасы бойынша университетті биыл ғана бітірген жас маман. Қазір ол Көкшетаудағы техникалық колледждердің бірінде сабақ береді. Айтуынша, өзімен бірге оқыған жерлестерінің көбі осы өңірде қалуды қаламаған. Менің көптеген қасымда бітірген группаластарым осы серпін бағдарламасы бойынша өз өңірлеріне қайтып кетті. Мұнда жұмыс жоқ, қалада жұмыс жоқ деп. Бірақ іздеген адамға менің ойымша жұмыс әрқашанда табылады. Қолыңда бір өнерің болса, демек бір наның бар деген сөз бұл. Мұнда жұмыс мен іздедім, таптым, осында колледжге кірдім, мұнда барлық жағдай жасалынған. Жағдай жасалынып тұрса, барлық нәрсе оңды болса, не үшін бұл жерде мен қалып жұмыс істемеймін? Сол себепті мен осында қаламын деп шештім. Алайда мұндай тұрақты жұмыс бәріне бірдей табыла бермейтін жасырын емес. Дегенмен аудан ауылдарда бос орын көп, бірақ жастардың шалғайға барғысы келмейді. Оның үстіне баспана мәселесі де серпіндіктер үшін басты мәселелердің бірі болып отыр. Мұны университет ұжымы да мойындайды. Ал мойнында қарызы бар түлектердің өздері жағдайда ашып айтқысы келмейді. Из 202 получается на сегодня. Биылғы бітірген 202 түлектің 63-сі магистратураға түсті, ал қалғандардың жұмысқа орналасуы жайлы айту әлі ертерек. Өйткені жұмысты енді тауып жатқандар да бар. Дегенмен бұл жерде біраз мәселелерде жоқ емес. Мысалы, кәсіпорындардың көбі еңбек өтілін талап етеді. Ал жұмысқа тұрған күннің өзінде баспанасымен басқа да әлеуметтік жағдайлары жасала бермейді. Осы жайлы жергілікті билік өкілдерімен бірнеше рет кездесу өткіздік. Осы мәселелердің бәрі сеп болды мекен? Былтыр әйтеуір еліміз бойынша серпінге деп бөлінген гранттардың 3000-дай игерілмей қалған. Яғни халық көп қоныстанған аймақтағы жастардың солтүстік өңірлерге деген қызығушылығы төмендеп бара жатыр деген сөз. Ал Көкшетау мемлекеттік университетінің аталған бағдарлама бойынша соңғы 3 жылда 700-ден астам жас тәмамдапты. Заң бойынша олар енді осы облыста кемінде 3 жыл жұмыс істеуі тиіс. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан хабар 24. Ақтөбенің қақ ортасындағы көп қабатты бірнеше үйде бір айдан бері ыстық су жоқ. Құбыр ауыстырудан туындаған коммуналдық мәселе тұрғындардың шыдамын тауысып, шағымдануына түрткі болып отыр. Жөндеу жұмыстарының ұзаққа созылғанын алаңдап отырған олар, салқын түссе жылусыз қаламыз ба деп ойлайды. Мәселенің мән-жайын тілшіміз біліп қайтты. Қала ортасындағы бесеге ортақ су құбырын ауыстыру жұмысы өткен айда басталған. Алғашқыда тұрғындар түсіністікпен қарап, әбден тозығы жеткен желінің жаңартылатынын естігенде қуанған көрінеді. Себебі бұрын тұрбалар жиі тесіліп, зардабын тартқан кездері көп болған. Алайда ыстық суды тоқтатудан басталған жұмыстың бүгінде аяқталатын түрі байқалмайды. Ескі құбыр ауыстырылғанымен құрылыс әлі жүріп жатыр. Істегеннен гөрі бұл кісілердің демалғаны көп болып тұр. Уақытында алғаннан кейін объектіні бітіру керек, ол күн түндеме, халықтың жағдайына байланысты. Үйдің адамдары осылай, осының кесірінен сусыз отырмыз. Неше уақыттан бері. Қазір жуыны былай тұрсын, айтыр, туматуынсымызға барып келіп жуынамыз ғой. Ал ыдыс жуғанда су ыстамыз, жүгіреміз. Тұрғындардың шағымы жауапты мекемелер мен мердігер ұйым басшылығына да жеткен. Барлығы да таяу арада бұл істің толық аяқталатынын айтып отыр. Өйткені жалпы құны 30 миллион теңгеге бағаланған жобаның іске асуын тапсырыс беруші қаланың бас коммуналдық кәсіпорны бақылауға алған. Ал жұмыстың ұзаққа созылуы көрші елден алынған қажетті құбырдың кешеуілдеп жетуімен байланысты екен. 10 сентябрьде бітіріп, халыққа су беруіміз керек еді. Себебі Россиядан алынған материал кешігіп келді. Апрессовка жасалынып жатыр қазіргі таңда. Жылу беруші мекеме айту бойынша 17-18-іне полностью қалаға су беріледі. Сол кезде біздің труба уже жұмыс жасайды. Халыққа су болады. Дәл осындай жұмыс қазір қаланың әр бөлігінде орналасқан ондаған үйлердің ауласында жүріп жатыр. Құрылысы ұзаққа созылып, немесе қарқыны баяулаған нысандардың ісі әлеуметтік желілерде жария етілуде. Бірақ шенеуніктер әр жұмыстың өз мерзімі барын айтып, шағым айтушыларды шыдамдылыққа шақырып отыр. 6000 метр шамасында жылу құбырлары ауыстырылуда. Себебі бұлардың салынған уақыты 70-ші жылдар трубалар толығымен тозығы жеткен. Ағымдағы жылу маусымына толықтай аяқтап, Ақтөбе халқын жылусыз қалдырмау үшін жұмыстар жүргізілуде. Жалпылай алғанда биыл қаладағы жылу жүйесінің 8 шақырымдық құбыры жаңартылмақ. Бұл мақсатқа 1 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Ал жылыту маусымы шаһарда келер айда басталады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Қазақстан мен Оңтүстік Корея арасындағы тауар айналымы жыл сайын 2 есеге артып келеді. Тиісті мәлімет Сеулде екі елдің инвестициялық форумында жария етілді. Қазақ-Корея арасындағы жаңа ортақ жобалар жайлы тілшіміз тарқатсын. Негізі инвестициялық форумға қатысуға ниет білдіргендер көп болды. Алайда Сеулдегі санитарлық талапқа сәйкес бір жерде 50 адамнан артық жиналуға тыйым салынады. Қазақстан тарабы жиынға онлайн қатысты. Мы сейчас делаем очень много вебинаров и семинаров. Біз қазір вебинар мен семинарларды көптеп өткізіп жатырмыз. Мынандай халықаралық форуммен салыстырғанда онда қатысушылар саны әлдеқайда көп болады. Коронавирус бизнес ұсыныстарға да әсер етті. Адамдарға үйден шықпай-ақ қызмет көрсететін жобалар пайда болды. Егер бағдарламаны Қазақстанға енгізсек, тұрғындар кез келген ауданнан шынайы уақыт режимінде тамаққа не басқа тауарға тапсырыс бере алады. Қазақстанның жеделсаға маңы бұзыққажанайы. Осыл мандырын сарадыңға. Бүгінде Қазақстанда киім-кешек, аяқ киім немесе қайта өңделген тауар өндіретін компаниялар аз. Корея жағы мұнымен айналысуға дайын. Жоғары сапалы өнім Қазақстанда шығарылады, ал оның бағасы төмен болады. Қазақ Инвест ұлттық компаниясының мәліметі бойынша Қазақстан мен Оңтүстік Корея арасындағы тауар айналымы 2017 жылы 1,7 млрд доллар болса, былтыр бұл көрсеткіш 6,5 млрд долларға дейін артқан. В нашей доле экспорта там больше преобладают сырье, сырая нефть, металлы и так далее. Біздің экспорт үлесімізді мұнай, металдар секілді шикізат басым. Ал Оңтүстік Кореядан Қазақстанға келетін импортта өндіріс, машина жасау, жабдық көп. Қазір Оңтүстік Корея компаниялар елімізге барынша инвестиция салып, өз жобаларын жүзеге асырып жатыр. Бүгінде арадағы ортақ жобалар саны 50-ге жеткен, ал олардың жалпы сомасы 5,4 млрд доллардан асады. Жұлдыз Атагелдиева, Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Өзбекстанда мұғалімдерден коронавирус анықталып, мектептерді қайта жабуға тура келді. Ел астанасы Ташкентте өз жұмысын 2 білім ошағы тоқтатуға мәжбүр. Естеріңізге сала кетейік, көрші елде осы аптаның басында жаңа оқу жылы басталып, оқушылар үшін алғашқы қоңырау соғылды. 6 миллион шәкірттің тең жартысы мектепке барып оқуды қаласа, қалғаны сабаққа онлайн қатысуды жөн көрген. Ал оқу ордалары ашылмас бұрын республикадағы барлық мұғалім коронавирустың бар жоғын анықтау үшін тест тапсырғанын айта кеткен жөн. Нәтижесінде Самарқанд облысында 250-ге тартса, Бұқара өңірінде 200-ден астам, ал Әнжан аймағында 50 шақты ұстаздан COVID-19 анықталды. Ал Чехияда коронавирусты жұқтырудың тәуліктік көрсеткіші бойынша антирекорд орнады. Мұнда бір күнде 1677 жаңа дерек расталған. Ең көп оқиға ел астанасы Прагада тіркелген. Эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауына байланысты мемлекетте 18 қыркүйектен бастап шектеу шаралары енгізіледі. Ал Европаның 10-нан аса елінде осы Чехиядан келген азаматтар коронавирусқа тест тапсыруға міндеттелетін болды. Жалпы соңғы дерек бойынша елде індетті жұқтырудың 39 мыңға жуық дерек расталған. Ол 100 мың тұрғынға шаққанда Европа бойынша ең жоғарғы көрсеткіштердің бірі саналады. Ал Израильде мейрамхана иелері наразылығы акциясын ұйымдастырды, бірақ олар көшеге шығып ұрандатпай, қарсылығын өзге жолмен білдірген. Тель-Авивтегі мейрамхана иелері осылайша қатаң карантиннің қайта енгізілуіне қарсы екендіктерін айтып отыр. 18-ші қыркүйектен бастап елде мектептер мен балабақшалар, сауда орталықтары, қонақ үйлер мен мейрамханалар жабылады. Бұл карантин еврей жаңа жылмен тұспа-тұс келіп отыр. Әдетте жергілікті жұрт оны кең ауқымда атап өтеді. Осы ретте мейрамхана иелері коронавирус кесірінен шаш-етектен шығынға батып едік, ал жаңа локдаун бизнесті құрдымға кетіреді дейді. Жалпы елде соңғы уақытта індетті жұқтырудың тәуліктік өсімі 4 мыңнан азаймай тұр. Ал аптаның басында тіпті 5 мыңға жуықтаған. Бұл 9 миллионға жуық халқы бар мемлекет үшін жоғарғы көрсеткіш. Сол себепті билік қайтадан карантин енгізіп отыр. Бұл енді шектен шыққандық. Біз қайтадан коменданттық сағатпен карантин енгізу салдарынан банкротқа ұшыраймыз. Сондықтан осында келіп, өз наразылығымызды білдіріп отырмыз. Ал Ресейдің Санкт-Петербург қаласында есту қабілеті нашар адамдарға арналған маскалар тігіле бастады. Олардың кәдімгі медициналық бетпердеден ерекшелігі ортасында пластик экраны бар. Сонда есту қабілеті нашар жандар өздерінің әңгімесін аузына қарап еш қиындықсыз түсіне алады. Сурда масканың бір данасының құны 250 рубльдей, теңгеге шаққанда 1,5 мың шамасында. Шеберхана қызметкерлері алғашқы партияға арнап 1000 бетперде тігеміз деп отыр. Ал ол есту қабілеті нашар адамдардың бүкіл ресейлік қауымдастығының Санкт-Петербургтегі бөліміне жеткізіледі. Алайда қазірдің өзінде өзге өңірлерден көп тапсырыс түсіп жатқан көрінеді. Маска не потеет, сквозь нее все видно. Маска терлетпейді, адамның бет аузы анық көрінеді. Бетпердені 1 сағат тағу керек. Бұл уақыт өткенде я басқасын алмастырған жөн. Не болмаса балаларға арналған сұйық сабынмен сүртіп алып, арғарай таға берсе болады. Ал Европалық ғарыш агенттігі астероидтың ықтимал қауіп-қатеріне төтеп беру жобасын қолға алды. Оның құны 130 миллион евро. Агенттік ғарыш аппараты жасап шығаруды көздеп отыр. Бұл ретте европалықтар америкалық NASA мамандарымен күш біріктіреді. Ортақ жоба екі астероидтың қозғалыс траекториясын өзгертіп, олардың жермен соқтығысуын болдырмауға бағытталған. Астероидтардың бірінің диаметрі 160 метр, өлшемі Гиза пирамидасындағындай. Мұндай аспан денесі жермен соқтығысатын болса, бүкіл бір қаланы тіп-типіл етуі мүмкін. Дегенмен мамандар ғаламшарға қауіп төндірмегенін айтады. Яғни жоба шынайы қауіп-қатер жағдайында технологияларды игеруге бағытталған дейді. Бұған дейін адамзат астероидтар және жерге жақын қозғалатын өзге нысандарға төтеп беруге қауқарсыз еді. Енді бізде технологиялар бар. Оларға қаржы да бөлінді. Сондықтан мұны тарихи сәт десек артық айтпаған болармыз. Ал Грекияда мигранттар лагеріне өрт қойды деген күдікпен 6 адам тұтқындалды. Барлығы да Ауғанстаннан келген босқындар. Арасында кәмелетке толмаған 2 жеткіншек те бар. Бұл оқиға өткен аптада Грекияның Леспс аралында болған. Мұнда Мория мигранттар лагері бірнеше күн ішінде 2 рет өртенді. Салдарынан ол тұруға жарамсыз болып қалды. Негізі бұл орын 3000 босқынға қабылдауға арналған екен. Алайда шын мәнісінде 13 мың адам тұрып жатыпты. Билік бірден өртке мигранттардың өздері кінәлі деген сөз айтады. Өйткені сол кезде бірнешеуінің коронавирус жұқтырғаны анықталды. Бірақ науқастар карантиндік шараларға қарсы болған. Оның үстіне босқындар әуелден ақ лагерлердегі адам төзгісіз жағдайлар жайлы айтып келген еді. Енді билік жақын маңда шатырлар тігіп, сол орындарды уақытша паналауды ұсынып отыр. Алайда оған жергілікті тұрғындар қарсы. Осы сағатқа кеп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейін, келесі жаңалықтар топтамасымен сағат 9:00-де таныс боласыздар. Маска тағып әлеуметтік арақашықтықты сақтай жүріңіздер. Аман болайық.